көріп кетейін деп. Бердім бе? Желеп жата көрсін. Ана Баршан дейтін балада жаңа Жолжан танисыңдар ғой. Иә, ол танимыз. Сол Баршан тек бір балдары, кішкентай балдар ауырса тек жүгіріп атаға барам дейді. Иә. Какаға барам дейді. Сосын тек ол кісі келеді. Жаңа мен үлкенмін, мен бір атақты адаммын демейді. Өздері жүгіріп келеді дейді. Өзі жаңағы соны біліп отырады дейді. Иә. Сен келетініңді біліп. Сосын келіп мәз болып, жаңағы өзі келіп емдеп кетеді деп отыратын еді. Сосын бізде талай келді, ол кісі біледі. Мен мына неге баратында Алматыға ана қағаз жазып жүрдім ғой. Сол уақытта сол кісі бірдеме жазып берді. Не жазып бергенін қайдан? Жолыңыз болсын деген ғой. Солай шығар еді. Сол көпке дейін костюмнің қалтасында салып жүрдім. Балам. Енді о жаққа барғанда шүкір жолымыз болып енді солай неттік қой. Енді бір қызығы бар. Иә. Мен ол уақытта қағаз жазып жүрген адам. Сен осы түбінде сен өзі әнменен атың шығады деді. Иә. Ба? Содан енді артынан енді әндікәм шықты ғой. Ал көріп келдік қой осылар деген. Бірнеше рет жаңағы менің сол шығармашылық кешім өтті. Былай қарағанда емес, енді ондай мен атағым шығады деген жоқпын енді. Бұл атағым шыққанда керемет, сондай болғанда кереметтігі де шамал дегенменен айтып елге мұғал қадарымыз шағын еттік қояды. Қалыққа енді қалқы... Сенен естігеннен кейін, мен жаңағы жолдасым базардың қызы ғой. Жаңа айтты. Қасымай ма? Иә, енді сені мен Низатқа ойнайды деп ойлайсың. Дардай 70-тен кеткен адам бала жағымен ойнай бермейді ғой. Иә, сол Мекеңді танимыз, сені сырттан танимыз, мына баланы танимыз, ар жағын. Ал аман болыңдар. Сау, рахмет. Аға, желеп жатсын. Рахмет. Өзіңіз таныстырып кетіңіз енді мынау естелік болғасын. Менің атым қуантқан осы Мекеңдерге күйеу бала болам, былай қарағанда. Осы қазір мына шайыр Ақтаудың адамдарымыз, Жаңғылдының сол қазір Ақтауда тұрамыз. Сосын жаңа осы тойға деп мына жолдасым мына Есболаевтардың жиені сосын шақырған. Сосын соны нетіп осы жерде осы кісінің музейі бар дегеннен кейін көріп кетейік. Рахмет. Ана кісілерді еске алып кетейік деп. Өте дұрыс. Алғын болсын. Рахмет сізге. Рахмет.